Қуана бер. Сендерді жақсы көрем. Жақсы көрем. Мен де сені жақсы көрем. Балмұздақ! Тамаша! Тамаша! Құлпынай балмұздақ ұнайды. Керемет! Кеттік, әке. Білмеймін, Кэл. Бұл өте қауіпті ғой. Сені жақсы көрем, ұлым. Білем, әке. Күнде айтып жүрсің ғой. Флинт, мынау тамаша болды. Балмұздақтардың үстінде жүру керемет қой. Бұдан басқа не керек енді? Ыстық шоколад. Ыстық. Ей, Флинт, бізбен бірге қара түсіп ойнаш. Флинт, не болды саған? Ешқашан қара түсіп көрмеп ем. Рас па? Тіпті қалай ойнауды да білмеймін. Қалай сонда көзілдірігіме тие ме? Солай ма? Жоқ, мүмкін емес. Тіпті Стивтің өзі балмұздақ қармен ойнау біледі ғой. Енді міне былай ма? Жоқ, олай емес, қаттырақ ат. Атамын, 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 Иә, енді не болса да ойнасын. Атам! Атамын! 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 Балалар, не боп жатыр өзі? Аузыңда да балмұздақ, астыңда да балмұздақ. Флинт Локвуд халықты балмұздаққа тойдырды. Бүгінгі күнді қала бастығы балмұздақ күні деп жариялады. Сенбі күні тамақты алқапта болатын керемет мейрамға келем деушілерді қала бастығы мен қала тұрғындары құшақ жая қарсы алады. Кофе ішіп, балмұздақ жеңіз. Бізге келіңіздер. Бізде кофе мен балмұздақ бар. Кофе ішіп, балмұздақ жеңіз. Балмұздақ тауараймен сіздерді таныстырған Сэм Спаркс. Флинт, мынау әлемдегі ең дәмді таңғы ас қой. Таптым! Дайындаламын, қайталаймын. Нөмірді терем, күтем. Саманта Спаркс. Тұтқаны қоям. Қайта бастаймын, дайындалам. Қалауымды дауыстап айтамын. Сәлем, Сэм, қалайсың? Мен жақсымын. Ертең менімен кездесуге, жоқ, қыдыруға бармайсың ба? Жарайды. Тамаша, сау бол, орманда жолығамыз. Керемет. Кеттім мен. Стив, зертханаға дұрыстап қара. Стив! Доп дәл соға алмай жатыр. Қайда кетіп барамыз? Ешқайда, жай табиғат аясында серуендеп қайтамыз ба деп ойлағам. Не дейсің? Достар бірге қыдырады ғой. Бәлі, не деп кеттім? О, мынау не? Бәлі.